өзгермей сол жолмен жайлап келе жатырмыз. Бірақ ол заман бұл заман теңестіруге болмайды. Келгенше қонақ берді, келгеннен кейін үйдің егесі ұйлатып жатады. Сонда да болса мынау Ардақ апа, өзіңіз осы дастарханды ашып берсеңіз деп отырмыз ғой. Осы дастарханды Құдайым бәрі өзіңіз бұзамыз. Гәуһар деген қызды өзің қолдан ұзатып үйде тамақ істеп әкеп Фата көйлегіне жеткізді. Ол кісі өзі өніп алды, Құдайға жүн мақтамады. Ақтады мана туде бірде барсын балаларым қыздарым айналайын ат басын тіреп әмір ағамның жаңағы отарына соның бір құлы осы жерде екен деп келіп мына ат басын тіреп кетендеріне қуанып жүрегім жарылғандай болып отыр. Бұрынғы өткеннің бәрін еске алып қайдағы жайдағының бәрі ойға түсіп сендерді көрмеді айналайындар. Мені қай жерде жүрсіңдер, бірінші байлық денсаулық дейді ғой, бірінші дендерің сау болсын айналайын, отбасыларың аман болсын, бала шағаларың аман болсын, қосақтарың мен қосағарыңдар. Мына өнерде жұмыста қызметте өнерлерің жана берсін. Міне үлкен ниетпен аттанып келе жатыр екенсіңдер. Мына жолы болар жігіттің жеңге шықсын алдынан деп Құдай қаласа мен де ақ жаулықты ана күтіп алды, сендерді Құдай қаласа мерейлерің өсе берсін, бұдан әрі қарай дами берсін. Бұның өзі өнердің тұғыры биік қой, биіктің биігіне көтеріле беріңдер айналайын. Әбдірейім мынау үлкен жұмысты бастап мына жастарды ертіп үлкен жолға шыққан екенсің шырағым. Құдай қаласа осы жолың барлық уақытта сәтті болсын, қызметте абыройлы бол. Мына қосағың мен қосағар құлығызыңның рахатын көр. Барлық мынау құлдың ішінде ешкім бөтен емес. Тек мен бір мына баланы танымай кетемін, ол бала да өзімнің нағашым болсын. Мына айназардың баласы. Басқаның бәрі өзімнің балаларым, бірге бұрын бірге жүрген, бірге тұрған айналайындар. Қанша уақыт бірге жүрдік, бірге тұрдық. Еш уақытта мен сендерге ренжіген жоқпын, сендер бізге ренжіткен жоқсыздар. Әйтеуір әбекеңнің кезінде де айналайын бар уақытта да айтып отырамын. Осы әбекең ауырғанда да кеткенде де мына той домалағымыз болып жатқанда да айналайын бізден қолшың жоқсыңдар. Бірақ кейінгі кезде кішкентай ісіп бара жатыр, лаж болса сол суымасын. Құдайға шүкір мынау менің балаларым қай уақытта қай уақытта болғанда да сендерді ат басын тіреп сендерді күтіп алуға Құдайға шүкір шамасы келеді. Жаңа менен бұрын өлген мен аяқтар да елін көтерді деп басым ауырып жатса мама әбдірейім ағалар келіпті пәлен жерде күтіп тұр екен дейді. Сөйтіп қапырлап дереу мынаның ішінде ешнәрсе жоқ тұрмын, бәрін осы жаққа салдым. Мына краскілерімізді бәрін шығарып тастаған далаға еже әліп дегеннен кейін келінде мен айтып жатырмын, әй бұлар немене біз сынайын деп келе жатыр ма? Азанда шыққасын Құдайға шүкір телефон бар, тұмарбай бар екенін білдім ғой. Енді азанда айтқанда дайындалып бұдан да үлкен мейлі әңгіме ол неде тұрған жоқ айналайын, бәрі көңілде. Құдай қаласа аман болыңдар, дендерің сау болсын, барлық уақытта жақсылық болсын, барлық уақытта жүрген жүрістеріңнің бәрі оң болсын, өнерлерің өрге биіктей берсін, дендерің сау бола берсін айналайын. Қыздарым мен балдарым әбдірейім айналайын жақсылық болсын деп осы алдарыңдағы тосты алып жіберіңдер. Құдай қаласа балалар дайын, мынау үлкеннің шаңырағы сабыр екеуінің кері біреуден кейін Құдайға шүкір. Иә Құдайға шүкір, әйтеуір мына бір адамның басында бәрі нәрсе болады ғой, кішкене сабырымыз анандай болып қалды Құдайға шүкір, о да реттеліп келе жатыр. Мен айтамын әлде алла тағаланың сол бабалардың әруағының рухы жар болған шығар, әйтпесе одан зор болғанда да аллаға істейтін ешнәрсеміз жоқ қой. Құдайға шүкір міне үш ай болды, кішкене бері қарап жақсы. Нұркенім осының басшысы бәрінің. Сабырды өзімен бірге алып кетемін мама деп алып кеткен, одан кейін жаңа мына кішкентай қадіріміз бар. Папамның әйтеуір жаңағы аманат еді, осы баланы оқытайын деп әкеп институтке түсірді. Құдай қаласа институттың үшінші курсында оқып жатыр. Әйтеуір міндетін әкенің тастап кеткен парызын өтеп жатыр. Өз балаларыма өзім ырзамын айналайындар, дендерің сау болсын, барлық уақытта жақсылық той болсын, барыс келісім болсын деп ника келіп жатыр деп алдарыңдар. Ну,
da bolsa. Ал адамдар жа өнер. Өзіңіз білесіздер жа, бабам да өнердің адамдары болған. Мына өнерлер өрге баса берсін. Арғашында жолдарыңыз ашық болсын. Жұмыстарыңыз өмір жала берсін. Мен айтамын, асқар. Денеңіз сау болсын, ешқандай ауырмаңыздар. Сен де ертерек болайын жағдай бермейін, аяғы болайын. Құда қаласа. Жүріп өте тілектесіз бе жылдардан? Неше көп өтіп асылапты ғой. Денің сау болсын, айтшы. Адам өзі солай, кешеде де сондай ғой енді, кішкене әйтеуір оның барлығы аманшылықта ғой. Өздеріңіз өліп, бабамыз өлгенде болып бір. Рахмет. Бүкіл ауылдың азаматтары ғой бәрі өздерін. Әбілқайыр білесің жаңағы Қазақстанға белгілі ақын болды қазір. Иә, телевизордан көріп қуанып отырмыз ғой, ауылдың адамы деп. Сосын комсомол баяғы жастар сыйлығының лауреаты болды. Ол атақты алуға қиын ғой бұрын. Лениндік сталинскийдің лауреаты, оның комсомол сыйлығының лауреаты деген ғой соның. Жастар сыйлығының лауреатын алдық мен. Әбілқайырды қуаныш көп. Кеше облыстық республикалық ақындар айтысында басшылығын алды. Қарағандыдан екінші орын болды. Айтады ғой, әкең өлсе де әкең көзін көргендер өлмесін деп. Сол сияқты мына өздеріңіз бар. Құда қаласа аман болыңыздар. Мына істеп жатқан тірліктеріңіз, қызметтеріңіз, өнерде арашан алға басып, осындай халықтың бойынан шығып солға қызмет істей беріңіздер. Сол енді айтамын. Шай қойып ауылдың ағайындарын күтіп отырсың. Атам көпшіл тұғын. Арғашында есіміз ашық қой. Қайша деген мен өзі табиғатында бар адамның ұрпағында сондай болады деген ғой. Әр бізде қазір қалада екі адам үш адамның былайша күтудің өзі қиын. Ауылдағыдай кәдімгі келіп барлығы неғып жатыр. Бұл бәрі болса сіздердің арқаларыңыз ғой, осы келіндер жақсы болса азамат та жақсы. Hadi şimdi. Hadi. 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 Hadi.